О май гад. Всем привет, қыздарики. Бүгін менде лайфхак емес, эксперимент видеосы болады. Өздеріңіз көпшіліктеріңіз көрген боларсыздар, тиктокта хит болған, тиктокта прям жарған Эссенстің Lash Prince тушын өзіме эксперимент жасағым келіп тұр. Өздеріңіз видеода көріп тұрғандарыңыздай кірпікті прям объемный қылады ғой, күшті болып тұрады ғой кірпік. Прям көрдім де шок болдым ғой. Тездетіп экспериментті жасап көрейік, мен шыдай алмай тұрмын, жақып көргім келіп тұр. Экспериментті бастаймыз. Мұнда менде қолымда екі туш бар. Өзім күнделікті қолданатын Кабарет тушы. Мұнда менде Эссенстің Lash Prince тушы. Қазір мен сол көзіме Lash Prince'ті жағам, оң көзіме Кабаретті жағам. Көреміз қайсының объемы күшті болып, қайсы енді күштірек екенін көреміз вообще. Мұнда менің кірпіктерімде ешқандай туш жоқ. Тушты екі слой жағу керек қой. Біріншісін жаққаннан кейін кішкене күте тұрып, содан кейін екіншісін жағу керек екен. Примерно бір 10 минуттай күту керек қой. Мен қазір бірінші слой жақтым. A few moments later. Мен бір 5 минуттай күттім, 10 минутте өтірік айтпай қояйын. Екінші слойын жағып қараймыз. О май гад. Ендігі кезек Кабарет тушына. Слойын жақтым, мен 5 минут күте тұрып, екінші слойын жағып көреміз. A few moments later. Қыздар, результатты көрдіңіздер ғой да. Енді айтсам, мынандай туш енді жағып көрмеппін осы уақытқа дейін. Прям күшті ғой, қараңызшы, вообще. Я в шоке. Если алам деп ойланып жүрген қыздар болса, онда вообще ойланбай ала беріңіздер. Прям не ғой, еще бағасы да апарзан. Мен мына қанша теңгеге алдым? 1000 теңге ма, сондай ғана алдым.